бісміллә деп Қарғосқа қарай жүріп бара жатырмыз. Гүлікен қайда десеңіздер, Гүлікен мына жерде. Мынау автобустың іші, жатып баратын автобус екен. Мінекей ішінде енді қазірше мініп жатқан адам жоқ, енді жолдан мінетін болар. Қарғостан Алматыға дейін Сайран вокзалынан отырып жатырмыз автобусқа. Билеттің бағасы, Қарғос деген МЦПС. Билеттің бағасы 6000 теңгеден, бізге 12000 теңге баруға тек қана. Қазір түннің ішіне бара жатырмыз. Әрі қарата қалай болатын біз де біліп тұрған жоқпыз. Көреміз. Бізбен бірге болыңыздар. Жүрдік. Адамдар 5-6 адам отыр жақта. Қалғандар жолдан мінетін сияқты. Я не болды бізге? Тоңып қалдың ба не? Мынандай көрпемен мына жерде бар жылы ма? Мынау екінші полкісінде жатқаным. Қызық екен. Автобустың екінші полкісінде жатқан. Осылай жатырмыз. Қабат болып, көрпе жамылып. Алла амандығын берсін, жол болсын. Таңертең 6. Автобус негізі сағат 2-де келді автобус. Бірақ 6-ға дейін соның ішінде жатып ұйықтадық. Енді салқындау болды, бірақ ничего болады. Жолда болғасын бәріне де шыдау керек қой. Ал шөпірдің бізге айтқан керемет ақылы, таңертең автобустан шыққан бойда көліктен очеріп алыңдар деген болатын. Соған байланысты біз әйтеуір ерте кіріп шықтық. Айтқандай қазір көлікте очеріп сыртына дейін шығып жатыр. Адам көп қой. Мына автобустың бәрі қазір жан-жақтан келіп жатыр. Білмеймін, Алматыдан келіп жатыр, әйтеуір басқа қай жақтан келіп жатқан білмеймін, қарамадым әлі. Ал енді қазір ішке қалай кіреміз? Қалай кіреміз білмедім. Шекарадан өтуіміз керек. Ар жағы Қытай. Мынау қазір Қарғос МЦПС-тің Қазақстан жақ беті. Мына жерден шекара қазір. Шекарадан ары қарата өткізетін жер. Яғни тексеру өткізетін жер ғой. Енді ол жаққа кіру үшін бізге билет алу керек болады. Гүлікенді көрсетпек қой, Гүлікен мына жақта. Мынау кассадан алатын сияқтымыз. Білмей тұрық әлі. Жаңа шөпірді жөнін айтпады ғой. Мынау кассадан аламыз да кіретін болармыз. Гүліке, сен QR-дан алады дейсің ба? Ал дейсің? Ана жерде QR тұр тоны. Иә. Соған барып көрейік, может без очередь QR-мен кіре беретін шығар деп. Сөйде өйтті ма не? Сөйтіп естідім негізі. Білмеймін, ал көрейік жүр. Әрі қарата Қарғостың ішіне кіру үшін билет алу керек дедім ғой, соны ана жерде QR-мен алу керек еді ғой. QR-да жазылып тұр, жеке куәлікпен алу керек деп. Сосын алуға қорықтық. Бірең-сарам 1-2 адам алып жатыр. Енді мына жерден кассадан очередке тұрып алу керек деп. Очеред ұзын. Гүлікен очеред алуға жақындап кетті. Енді барайыншы жақсы. Гүліке, қалай тоңған жоқсың ба? Тоңып қалдым. Тоңып қалды Гүлікен. Енді тоңатындай бар, себебі мына жерге мана 6:30-да келдік қой таңертең. Содан 2 сағат тұрдық анау кассаға дейін. Үшеден бастадық деп жатқан. Әлі қанша очеред бар? Қазір сағат 8:30 болды таңертең. Әлі кірген жоқпыз. Әлі кіре қойған да жоқпыз. Ана жақтан кіру очеред. Мына жақта очеред бар, әлі кіретін адамдар тұр. Бірақ ол жақ тез жүріп жатыр, иә? Негізі тез жүреді. Ана ішінде ше тағы кіргеннен кейін тағы очеред аламыз ғой. Ол жақтар тез жүреді енді. Мынау енді Қазақстан жақ беті. Қазір ары қарата кіргеннен кейін басталады. Таулардың әдемісін, ай. Ана жақта таулар ма? Мынау тау, иә. Тау, мына жақтың таулары кішкене аласалау екен. Сол ма Алматыдан? Алып жүр енді жақындай. Күннің көзіне тұрғым келіп тұр. Жақындай, ар жақта да күн бар ғой жүр. Енді қазір. Жақта очеред алып қойып бердің? Алып едім, кетіп қалған шығар уже, асып кеткен шығар. Кетіп қалатындай болды ма? Иә. Тез жүріп өтті. Іштен шықтық таможнядан, бәрі контрольдан өттік. Енді мына жерден автобусқа отырып ары қарата апарып тастайды. Автобусқа отырдық. Автобус тез келіп өтіп, мына жерде бәрі бірінен соң бірі күтіп тұр. Бір жақсы сол екен де. Бұл жерден ары қарата енді очеред болмайтын шығар деп ойлаймын. Қазір мінекей келдік Қарғостың жеріне. Мына жер уже Қытайлардың жері болып саналады. Мына жерде Қытайдан азаматтар жұмыс істеп жатыр. Мына жерде жаңа ақша ауыстыруға жүр деймін де, қолында Қытайдың юаны бар. Ауыстырып беремін деп жүргендер сияқты. Так, басқа не айтамыз? Мінекей артымызда уже Қытайдың базарлары, сауда үйлері, гостиницалар. Бәрі осы жерде. Әлі гостиницаға барған жоқпыз, енді барамыз. Иә, барып орналасып, таңғы асымызды ішіп,
заттарымызды тастап кету керек. Ya biz әлі тіпті таңғы ас ішкен жоқпыз. Алматыдан кеше сағат 9-да жүріп кеттік қой. Содан келдік 2-де 6-ға дейін автобуста болдық, бәрін көрсеттік қой. Сол 6-дан бері мінекей мына жерге 4 сағат, 4,5 сағатта табанымызды тіреп тұрмыз осы жерге. Енді ары қарата бәрін түсіріп көрсетеміз, бізбен бірге болыңыздар достар. Не бар, қаншадан деген сияқты. Кеттік ал Қытайды бірге аралайық. Сакын алған. Үлкен жерде ағаш үйті қарсы алып отыр ғой. Барып көрейік, не бар екен. Біледі да, не қалай қазақтардың жан баурау келейік екен. Баурау келейік екен. Не таза паспорт деп жұрттың бәрі сөйтеді? Таза паспорт деген сенің зат, сен ештеңе алмайтын болса, сен оған зат салып жібергісі келіп. Демес келіп. Так, мынаның ішінде қай жерінде екен? Үлкен гүж-гүж қайнаған асхана бар еді. Мына ішінде сияқты алдында бір балтық қой. Соның ішінде бір түнде келдік қой. Ана күндіз ішкеніміз осының ішінде ме? Иә, осының ішінде ғой. Осының ішінде ме? Иә. Ал қарайық тұр. Жер дөңгелектер сатып жатыр екен. Мына не екен ағаш үй? Бәрімен танысамыз. Бірінші орналаса алайық. Қарнымыз тойғызып алайық. Біріншіменен қарнымды тойғызып тамақтанып алайық дегенді жөн көріп, мына зданиенің 5-ші қатарында екен. Мұнда үлкен асхана бар. Қазір көреміз. Қайда не бар екен. Бұл Гүлекеңді тамаққа тойғызып алдым. Қанқиып той алдың ба Гүлеке? Қош. Тамағы тойымды болды. Жоқ. Табаққа енді мана түсіре алмадық. Не бергенім? Телефонымызды зарядкасы бітіп қалсам заряд қойып қойғанбыз сол жердегі балдарға ажарына. Тамақтары тойымды дегенмен бәрібір қазақтың тамағын алғанмен андай не болды. Ащы қосылған. Шай керемет екен. Шайдың ішіне неше түрлі қоспалар жасаған. Набатпен дейсің. Дәмді. Толысушы болдық қой. Балаға айтамын ғой, шайыңа рахмет деп барып кетедім ғой. Нағыз көк шай ғой дейді, аға болды. Нағыз көк шай осындай болады ғой дейді. Шай дайындатып қойды. Керемет. Қазақ балдар да тұрған. Үлкен құман 1000 теңге шайын. Қазақ балдар. Енді бізге айтады да, қазір гостиницасына орналасып алыңыздар, кешке орын болмай қалады. Сондықтан сол орын іздеп бара жатырмыз, енді гостиница тауып алып, жүрген затымызды тастасақ, үлкен қолында бір сумка. Осы жақта тұратын. Бір сумка. Біздің достар жоқ па екен дейсің. Дос тауып алуымыз керек енді. Осы жақтан дос боламыз десеңіздер мархабат деп қой. Қазір гостиница бар. Мен алардың бағаларын қарап. Жоғарыда бір гостиница бар, төменде бір гостиница бар. Тездетіп аралаған келіп тұр. Аралаймыз қазір. Мына зданияның ішінен шықтық қой жаңа. Осының бірінші этажында және жоғарғы этажында деп тұрған, бірінші этажында ресепшн екен, жоғарғы этаж гостиница екен. Орын жоқ дейді ал. Мынау бәленбай қатарлы гостиница анау. Неше қатарлы қараш Гүлеке? 15 қатарлы, 15. 6, 7, 8, 15 қатарлы ма? Иә. Ё-моё, 15 қатарлы гостиницаның ішінде орын жоқ дейді. Ең арзаны қалды дейді. Қанша дейді Гүлеке? Ең арзаны ішінде дымы жоғы 12.000 теңге дейді. Дымы жоқ деген телевизор жоқ, Wi-Fi жоқ, холодильник жоқ. Кондиционер жоқ, ештеңе жоқ. Тек бос комната. Кондиционер керек емес, бізге Wi-Fi керек еді ғой. Иә. Сол 12.000 дейді. Қазір дымсыз қалмаймыз ба? Şu анда барып келейік. Мына зданияға бару керек болып тұр енді. Ана Золотой порт деген осының ішінде гостиница бар дейді. Біз алдында келгенде ана есіктен кірген сияқты едік қой. Қайда? Шетінен. Иә. Сол жерде гостиница болған сияқты еді ғой. Осы гостиница ғой бәрі енді. Ана жерден кірдік те. Баға сөйлесіп тұрдық. Біздің жатқан гостиницамыз тұна шет жақта алыс ол. Барайықшы жүр. Мынаған кіріп шығайық мынаған. Мына Золотойға. Жүр е. Былай кіре береміз ба? Жерден. Ал кеттік жүр. Түнде қайда қалып қоямыз құрсын? Бірдеме табылады ғой, әйтеуір. Қой жоқ болса қайдан табылады? Мына үлкен торговый домдар ғой. Әрбір торговый домның ішінде гостиница салған ғой. Күн керім болыпты енді. Қаншама адам келді шынымен де. Бірақ олар кетеміз деп тұрған сияқты еді, бірақ сонда орын бос емес болды. Жаңа басқа жақтан келгендер көрдің бе көп ана ішінде? Иә, ұлттары басқаша. Басқа ұлттар. Алды амандасшы, қаяқтың боласың? Уалейкум ассалам. Алматыдан не алушыңдар? Киім? Ой, молодец. Осындай номер берді. 15.000 теңгеге. Ана басқа қыз отыр еді, 12.000 теңге деп еді. Басқа жерді қарап келіп айналып көп едік. 15 деп тұр енді. Мейлі шүкір, Аллаға шүкір осы табылғанына да.
20 деді. Қой мана 12 деді деп жақсы 15-ке беремін дейді. Негізі бұл жаққа келетін болсаңыздар жұмыс күндері бар ғой, будний дни дейді. Сондай кездері келіңіздер. Сенбі жексенбі күндері гостиница табу қиын екен және қымбат болады. Былай күндері келсеңіз мен бұны 10 мыңға да беремін дейді да, мына қыздар айтады. Сондықтан жұмыс күндері келген тиімдірек. Ал базар бола береді дейді басқа күндерде. Оны да сұрадық. Басқа күндері келгенде базар болмай қала ма деп. Жоқ, осы базар сол базар күнде шыға береді дейді. Осындай жағдай. Заттарымызды қойып, орналасып болып шығып келе жатырмыз. Сағат енді біраз болып қалды. Бұл жақтың уақыты мен неше болды? Бізде 3:30. 3:30, бұл жақта 5:30 болды. Телефонымызды тікілеп асықпай келе жатқанымыз ғой. Ертеңде асықпайды, білмеймін неге асықпайтынын. Автобустар жүріп жатыр, көрдің бе? МТС-тің Қарғостың ана шетінен мына шетіне дейін автобустар жүреді. Тугис жасаймын екен деп. Тугис қарап келдім. Жасаймын екен? Жоқ, көрсетпей тұр. Бірақ кейбір жерлерде интернет ұстайды, кейбір жерлерде ұстамайды. Интернеттен көп проблема жоқ. Wi-Fi-да онша ұстамайды екен. Wi-Fi-ға кірсек YouTube-қа кірмейді. VPN бар, VPN-ді қосақ та жасамайды. Так, сонымен базардың ішін аралайды. Көрейік, не бар, не жоқ. Бұл да үлкен жаңағы сауда орталықтарының бірі. Қазір жүргеніміз. Барынша бағаларды көрсетеміз, тырысамыз. Енді көбі видеоға түсіргенді жақсы көрмейді екен. Келсіп, түсіріп көрейік. Не көріп қалып жатсың, Люке? 3,5 деп тұр, қараш, іші қап қалың. Ой, күшті екен, 3,5. Размер үлкен боласын екен? Не, осылай үлкен размер болғасын. Мына жерде мынандай кішкентай размерлерде жатыр. Кішкентайлар да бар ма? Иә, жүр бағасын. 3,5-ға болады. Кеметіне 3,5 мың деп жазып қойған. Не торговать дейді? Саудаласпаңыз дейді. Иә, берейін. 3,5 мың алсаң ал дейді. Бірақ мына жерде аралап. Мыналар 1,5 мың дейді. Мынау ше, мынау 2,5. Қайсы? Мыналар 2,5 мың деп салып қойыпты. В общем, андай распродажа ғой, распродажа жасап жатқандар. Жоқ, шынымен де қарашы мінекей. Болады, ішінен қарап алуға болады екен. Мынау жақсы аяқ киімдер. 3,5 деп тұр. Мына тек размерлерін киіп қарау керек те. Таңдау. Мынау ұнап тұр, нормально. Мынау күшті екен. Мынау да нормально. Неше дейді размер? 3,5 дейді ал. Үлкен размерлер 40-41. Күшті, мықты кәдімгі. Жақсы заттар бар екен. Ішінде қанша? Ішіндегілер, білмеймін, мына детскийлер 2,5 деп тұр. 2,5. Мына розничный ғой да, розничный баға да? 2,500. 2,500. Көрейік. Мыналар 5,000 деп тұр. 5,500 бе? 5,000. Саудаласпаймыз 5,000. Бұл да ана сырттағылардан басқаша ма мынау? 3,5 деп тұрған. Кішкене 3,5 деп тұрған. Мыналар көрініп тұр жақсы екен. Распродажа жасап жатқандарыңыз қалып қойған аяқ киімдер. Жоқ, мынау кішкене басқашалау. Мынау дейін. 5,000-нан өтпей ма, 10,000-нан өте ма? Мына кроссовкаларыңыз қанша қалың? Осы 10,000-дан жеге 5,000 деп қойсаңыз ешкім алмай ма? Солайда 18-дікін әнжеге 5,000 деп лақтырып тастасаңыз. Негізі дұрыс айтасыз, сондай да бар ya. Сондаймыз ғой, адам өзі сондай. Неге арзан деп алмай кетеді ғой. Міне 2,5 деп тұрғандар. Жерінде сауда жасап тұрған адамдар да күшті екен, заттар да күшті екен. Шынымен де? Үйіліп өтін. Үйт саған. Бұл қанша? Мыналарда 2,5-дік ма? Үйт саған, 2,5. Кішкене таңдап ал дейсің. Саудаласпай ала беріңдер деп тұр бұлар. Қазір мынандайларды киіп жатыр осы. Күшті заттар бар екен. Угидар ма? Иә, бұлар қанша? Арзан олар 7,5. 7,5? Уги дейді. Қалай? Уги. Аты уги деген. Киім жағын қарай екен дейді. Аяқ киімдер белгілі болды. Жақсы екен. Күшті аяқ киімдер бар екен. Шында детский киімдер. Жерде де распродажа 1000 теңгеден деп бұндай. Алды безрукавка дейміз, жилет дейміз. Сіздікі ма? Мынаның бәрі 1000 теңге ма? Мыналар 1000 теңге. Қазақ жет сияқты. Аржандағылар 2000 теңге. 2000 теңге. Бұл распродажа қойып қойғаныңыз ба? Мына күшті ғой 1000 теңгеге.
иә Тым болады жақсы. алуға тұрады. Жакеттер. Так, мына жердегі нелер қанша екен? Комбинзондар қанша? 3000? Мынау 3000, мыналар мынау 5000. Бұл жеке розничный баға бар, оптовый тағы бар да түсіретін да. Оптовый тағы түсіреді. 5000-ға. А мыналар, мына двойкалар? 2,5. 2,5. Мыналар. Бұл бәрі бірдей шығар 2,5. Мынау и пижамалар, а? 2000. 2000? Жақсы екен. Бағалар жақсы екен. Мынау 2000 дейді. Мыналар жақсы екен, материалдар. Қанша? 2,5 дейсіз бе анау? Жақсы екен, иә? Мыналарда? Землялар 2,5. 2,5. Неше түрлі расцветкасы бар, иә? Болды, рахмет. Қай жер екенін көрсетші шеш. Бұл енді Қарғоста, мына торговойдадағы базар ғой. Адресі міне улица 1 дейді. Ар жағын енді мен түсіндіре алмаймын. Естесің, міне айтасың. Улица 1, 1FA. Иә, түсінікті. 2000 теңге. Кілең мындай арзан аяқ киімдер шығарып кетті. Киім жақтары керек сияқты да бізге де. Мына ішінде шубалар тұр ғой. Шубаға бөлек барамыз, иә. Мындай киімдер, Қанша екен, қысқы киімдер, әдемі екен иә. Қой шей. Иә. Адамы бар ма екен? Қанша екен олар? 10 мың? Кіші да? 10 мыңға болады. Бұл розничный бағасы ма? 10 мың, да? Оптымға тағы да түсіресіздер да мысалы. Оптым дегенде 5-6 10 тау. Ана басқа расцветкілер бәрі сондай ма? 10 мың бар? Жоқ, оқшамайды. 11. Мынаны 2-3 түрінен алып алсаң дейтін. 7 күнге жетеуін алып алу керек оптымға. Сонда 7 күнге киіп шықпай ма? Әртүрлі қылып па? Жоқ, нормальный бағасы. Сонда оптымға мысалға қаншаға беріледі? 10 мың деп тұрғандарды қаншаға дейін түсіруге болады? 8-ге түсіресіздер да? Міне 8-ге неге тұрмай ма? Ой. Размерлері бар ғой да? Бар да? Мына жерде басқаларын қарайық. Ұнап қалды. Иә, жақсы екен. Бісміллә. Бұлар енді белгілі. Мынау не дейтін? Эко-шуба дейтіндер осы ма? Эко дейді. Бұл қанша? 12? Эко-шуба дейтін осы. Жаңа эко-шуба 20 мың, 12 мың дейтіндер осылар шығар. Иә, андай кішкене ұзын. Мыналар эко ма? Так, ал айтыңызшы осыларды бізге. 12 мың. 12 мың, ну? Ана қараларды. Кешкілігі сұрашмын. 12 мың шубалар 12 мың теңге. Ал міне 12 мың шубалар. Бұлар Алматының өзінде қымбат ау. Үлкен адамдар киеді ма мынаны? Иә. Үлкен адам. Үлкен біздің әже сияқты. Иә. Да? Ал сендер сияқтылар киетіндер қайда? Мынау ақ? Мына жас қыздарға. Мыналар қанша? 30? Мынау енді басқаша болып тұр. Бұл материал басқа ма? 30 деген кішкене. Қыста киюге бола ма? Жеп-жеңіл екен. Жеп-жеңіл. Точно ма? Жұқалау сияқты. Жұқа ұқсап көрмейді, бірақ нормально да. Так, қайсы сендерге киетіндер? Неулерді қарайық, жастарға кішкене. Ол куртка ғой. Жоқ, мынау зимний ғой. Қанша зимний ғой? Иә. 35? Мынау жағасы норка сияқты ғой. Одан аналар жақсы сияқты ғой, мынағы бар басындағы 10 мыңдық. Қандай? Анадан ана 10 мыңдық жақсы сияқты ғой. Жоқ, енді мен бірдеме түсінбей тұрмын да. Анау қымбат екен, дұрыс қой. Солай ма? Иә. Ана жакеттерші, жакеттер. 7 мың? Эко жакеттер. Күшті екен. Енді не керек? Мысалы мындай шап керейінші ба? Жоқ, алдында біреуін алып алып кимей жатыр ғой. Солай ма? Кеттік. Мынандай ою-өрнек шубалар бар екен. Эко қылды. Бұлар неше? 11 мың ал. Су тегін ғой мыналар. Солай ма? Иә. Одан да жүреді ғой еще да? Сол алам десек, келсек. Қай жер екен? Болды, рахмет. Кіргендегі жер екен ғой? Мынандай жер. Сатушы сізді көрсетіп қойыншы, сізді танып келер мүмкін. Мынандай сатушы бар. Осы қызды тауып алсаңыздар, арзанға түсіріп береді. Жауатсыздар ма сіздер жиналып уже? Қол орамалдары, ванный орамалдары деген сияқты жерге келдік. Бізге бағасын айтса, бұл кісілер түсінсе бізді
түсіндіре алсақ бір бірімізді жақсы болар еді. 3000 теңге дейді. 3000 үшеуі 6 штук. 6 штук 500 теңгеден келеді. Так, мынау 5 штук 2000 теңге дейді. Размері қандай? Размері Үш жерде бар шығар ашылғанда. түрі бар ма? Мен түсіріп жатырмын, ұрыспайсыз маған, видеоға түсіріп жатырмын, көрсетіп жатырмын. Мынандай размер. Иә, видео. Қазақша түсін. Үлкен екен жақсы. Бұл бит орамал ғой, да? Иә. Үлкен орамалдар тағы. Так, үлкен ванный орамалдар. Аны өр жаққа қарай бар. Осында тұрады деп тұрсың бағасын, да? Екінші. Қайсы ванный? Неше? 1000 дейді қазақша Ой, молодец. 1500 теңге дейді. Так, мынандай көлемі үлкен. Бұл біреуі ма? Иә, біреуі. Біреуі 1500. Нормально ма? Нормально. Да? Иә. Кілең орамал, пастель бар ма мына жерде? Так, бұл жерде кілең орамал, пастель жоқ. Бәрі орамал. Так, бағасы бар. Иә. Мындай әдемі түстер керек. Мынау орамал вообще үлкен ғой. Күшті. Қанша бұл? Күшті да, әдемі. 1500. Қараңыздаршы, мынандай әдемі цветтер, ерекше түстер. Күшті. Іздесең таба алмайсың негізі. Бұл жерде выбор бар да, просто әртүрлі заттарды алуға. Жақындатып көрсетем. Шынымен де 1500 ба? Бұның ұзындығын қараңыздар, біріншіден, ұзын. Түстерін қараңыздаршы, әртүрлі түстер бар. Жетеуін 7 күнге алып қойып, Ауыстырады. Иә, мында 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 түстер екен как расында. Ауыстырып, сыртына беріңіздер. Мына орамал емес шығар да? Жоқ, мынау не? Покрывал да? Покрывало қанша? 4, 4000. 4000. Ана орамалдар ұнап қалды, жақсы екен, әдемі. Халаттар, Халат, ана ванный халат. 3. Взрослый, да? Түні халаттар 3000. Мына кішкентайы, кішкене 2,5. Кішкентайы. Әдемі. Мынандай көпшік қанша көпшік? Подушкада. Подушка қанша? Нету? Вообще цена қандай? 1500. 1500. Нормально екен бағалары. Болды. Күштен Мынандай одеялдар бар екен. Бұлар қанша одеял? 1500? 1500. Қазақша 1000 теңге? 1000 теңге. Күшті, молодец. Товарларыңыз жақсы. Күшті екен. Товар вот такой, молодец, рахмет. Бұлар Китайда производство, Китай бәрісі, да? Бәрісі Китай производство, да? Китай. Чина. Производство. Түсіне тұрмадым ау. Күшті екен, в общем, не жерде бәрі бар екен. Ал болды, рахмет шайық. Не болып қалды, 500 теңге? Распродажы ма? Незет екен, тауымайтын? Бәр жерде бір распродажы бар. Жабатын ба демесек па? Диван жоқ қоятынбызын қазекеңдер. Түсінбедім. Біліп тұр ғой қазекеңе не керек екен. Аласың ба дейді. Түсі деп отыр ма? Визиткасын беріп жатыр. Рахмет. Полотенцаның визиткасы. Мінекей, мына нөмірлерін бәрін көрсетіп қояйық. Бұл жерде винчат нөмірлері ғой. Харгос 2-ші этаж дейді. Золотой порт деген базарда. Құрметті көрермендер, бізбен бірге болғандарыңызға рахмет. Сіздер жалғастырамыз әлде де. Гүліке лайф каналына өтсеңіздер, сол жерден жалғасын көре аласыздар. Осындай баға Харгоста.